ay kulunday tebisip katar öskin biz. Balалықтың қызығын бір бөліскен біз. Жастық шақтың жалауын желбіретумен қарлы бөккен жайлаудан көтеріскен біз. Белестерден астыңдар ма асыл достарым, бір мен үшін сендердің алтын бастарың. Сағынышпен еске алып отырармыз деп сол бір кеште думандап класс бастарым. Үйренеді ұл әке қыз анасынан, ел қорғайтын болғанбыз біздер жас ұлан. 10 жыл оқып мектептен біздер шыққанбыз, бірге аттандық өмірге босағасынан. Белестерден астыңдар ма асыл достарым, бір мен үшін сендердің алтын бастарың. Сағынышпен еске алып отырармыз деп сол бір кеште думандап класс бастарым. Жылда жүрмедік үнемі көріп, бір кездегі бозбала бой жеткен қыздар, кездесіп біз әр үйдің тірегі болып. Белестерден астыңдар ма асыл достарым, бір мен үшін сендердің алтын бастарың. Сағынышпен еске алып отырармыз деп сол бір кеште думандап класс бастарым. Белестерден астыңдар ма асыл достарым, бір мен үшін сендердің алтын бастарың. Сағынышпен еске алып отырармыз деп сол бір кеште думандап класс бастарым. Yeah.
sol bolsun ay. Bir oldun tülüşkün ustar edin, bärimiz bir ömür jolun bastab edik. Bärimizde jazılmağın dastan edik, arman dastar qor dastar. Bir dəvirdin müldüregen aspan edik, bärimiz bir ömür jolun bastab edik. Arman dastar qayda, amsal dostlar qayda, zaman dastar qarlıqaşlar qayda eken. Kuyan kuyan kezim hayra, orgu kızlar müldüregen közüm hayra, sol alğaşkı alolağın sezim hayra, arman dostlar kordaslar. Derde ödüm müldüregen aslan edim, benimizde ömür jolun bastan edim. Arman dostlar kayda, apsal dostlar kayda, zaman dostlar kardıraşlar kaydegen. Arman dostlar kayda, apsal dostlar kayda, сулардан өттіңдерме, әлде игі армандарға жеттіңдерме, қайдасыңдар қорғастар. Бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастар едік. Армандастар қайда, амсал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайдеген. Бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастар едік. Армандастар қайда, амсал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайдеген. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайдеген. Sen de vezetin geçen. Diplom aldı annem. Bak. Ne aldı? Gramat aldı balam. Keşek. Ne? Bir güzel. Ring diye. Onda Ne yapıyorsun?
kadar vardı da daha. Sen bu
Al endi hürmetli qariyalar. Keybinlar, bunu endi ballarımızın bergeni Kur'an'ı qabıl bolsun. İnşallah. Endi elge kelip, avulğa kelip, selam berip jastar. 20 yılda ötkizip, bunu elde elesengizler, jılda ärtöwür elge, mektepke kömegin tigizip jatat. Sol kömekterinizge min alqıs, rahmet, ösiñizler, öniñizler. Елдің халықтың азаматы бола беріңдер. Рахмет сізге. Ал, бата сұраңыз. Ал, бата сұраңыз деп біреуіңіз. Асқар бек. Амин. Ал, балалар сұрайды ғой. Амин. Ол да алып кетеді. Ал, Құдайым көп берсін, қазынасын жеткерсін, жетпей қалса жеткерсін, Тәңірім берген несібе çekmelese ketpesin sizlere tiyen düşmanlar degenine yetpesin ölçülüne devletin ölçülüne bettesin. Aynadıp kelgende öşeli şey menen yetpesin badlarının mingeni zorga zorga taybasın. Zorgalatıp kelgende kevrileri şey basın, işkenceri şey basın, gegenleri may basın. Korası tola koy basın. Asın Allah şırağın öşeli kıyın kıyıl toy basın. Basımız, avradı basımız. Şaşkese avradı basımız sesini geldi yasımız. Aynı dayın kurayın yendi gizli olsa olsa aman esin. Basımızı korsunuz olsa açıp durgan erini. Aynı dayın kalkma o açıp durgan dostunuz. Olsun münen ırza bul. Aynı dayın balam, balamız. Aynı dayın balamız ay çevir. Yen bekçepsizce karamız. Alende ne aytayın ne kılayın. Kuray'ın vergen salgan nesi var, ayına da nesi beni zor bolsun. Vala şakan köp bolsun, çekenlerin tok bolsun, karınların tok bolsun. Yoldan başka ne aytam? Tilegim kabul bolsun, tilegim. Ayına da ayın ballarım, oruna tüsü yüreğim. Osu ballar Kuray'ın oktattı, men de tilekten tiledim. Al yerini kabul olasın. Allah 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 Allah. Buna vada kurbalığa vada zürmeyi temin egem. Geldim de Kur'an okuyun. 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 Geldim de İnna l-insana li rabbihi lakanud wa innahu ala zalika lashahid wa innahu luhubir khayri lashadid afala ya'lamu iza bu'asira ma fil hudur wa husila ma fis sudur inna rabbuhum bihim yawma adil lahubbir
صدح العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين امين اللهم نور قلوبنا بحرمات القران يسر امورنا ببركه القران واشرح صدورنا بتلاوه القران وفرزنا بعينات القران مولانا سكرات الموت بالشرف القران ثقيل ميزان يوم القيامه بعظمه القران انك انت حنان يا من ذل جلالك وقش كين جندن ثوابن سفر والمسخا بولات الله بغدادقا Asılhan oğlu Bolat'a jene demetken arvaqtada arkasında izleşiq jetim jeselerin oqına. Allah'ın rahmeti peygamberimizden şefaat et. Ey Rabbana Karim, osa bavurlarımızın önlerimiz isterin berekesin. Belkin denderin, sağ dertlerin şifa, ot paslarının baslarının amanın, jene çürüklerin tınşıqada. Rabbana atina fil dunya hasana ve fil ahiratu hasana qiyin azam bir rahmet kamin Allah'a. Kavlasın. Ömür yengbeklerin yemişti olsun, ömürlerin kesişti olsun. O ansağın armandan gelse ben de. Allah'ım. Ben de bir bata vereyim. Ben de kariyemim bana. Evet, dürüst söz. Kur'an okudur, bir kayıttım batır, Kur'an okudur. Bir batasını vereceğiz. Kur'an okudur. Batanı da vereceğim. Batan artık. Vereceğiz. Batan artık. Ziyanı yok mu? Dürüst, dürüst koku. Balaların uzak olsun, ömür yaşı. Birge görsün, birge kaynan malmen bası. Kaşanda tülmen gözden aman sakta. Kasında görsün onun pırpanası. Üyrenip öner bölüm ölge cüzsün, ülgalsın Katar kulbu zamandasın. Kondurup oncağına otavların kızı görsün onun atanası. Aldığından şamçıların şamday cansın, güldünsün ciğermen köktün yekarası. Şalınıp perişteler kulağına bildirdiği kariyelerden akbatası. Allah'ım. Euzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin, Rahmanir Rahim, Maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nesta'in, ihdinas sıratal mustakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dalin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu zur qalaqa min şerrini qalaqa min şerrini qasid ezbaqın min şerrine fesad el vagadu min şerri havasidin izze hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu rabbil nas, melkin nas, lekin nas, min şerri vesvas, kannas, allazi yusir fi sudurin nas, min el cinnetin nas, sebekhanu rabbika rabzatan ma yasfun, ve salamu ala mürselin, elhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Salavat-ı Kur'an, salavat-ı iman, o sohkan ayetlerim sağlığına o seyden. Ata babalarının arvaqlarına, o seyden kol cayıp durganların ata babalarının arvaqlarına, berge kabul olsun, ya Rabbim o sohkan Kur'an'ın, Kur'an bağışladım. Çatkan yerleri cenneti toprak torka bol var vakta çatkan toydan toyga kurulmasa bir. Acılar kalmıyor. Şafanımız var size. İftarınızda çok şafan. Evet, öyle. Öyle. Ой, твой ты бы надо вот вермиду, балабол. Ой, твой ты бы.
Kaçta bana bir gün koş, kaçta bir mi gün koydun? Koy koy, çaksayınmayacaklar, bağlarınızı koyuyor. Kim sıra? Yen bitti, bunun masrafı ben. Bula, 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 bula. Bula, bula, bula. Bula, bula, bula. Kim sıra? Ha, orta atımızı. Anlattım, işte yana. Hop, mana. Orta bir akıtıra bir ben. Al, canlandırı, alındırı, bula, bula, bula. Bula, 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 Şeyin değil bak. Bak şeyler çıktı. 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 صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم ترى كيف فعل ربك اصحاب الفيل الامير وكيدهم في ضلال وصلى عليكم طير نبات الترمشين بزراتهم شجر فجلهم كغصن مأكول صدق الله العظيم سبحانك ربك اسمي سبحانه وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Бул алем жарасы ушалдыгылам. Өзүңө нерсени көз гана кулчулат, көзүңө шүкүрчүлүк деп атыгла. Бүгүнге атыла. Берген Кудай айтып, Кудай тамактарыбызды кабыл тибер. Артып кийимчилик кажелик болсо кеш бол туруп эл атыгла. Ошо боткан бүкүл жамаатыбызга жүрөктөрүбүздө иман тахуй хидаятын сапарада сын хак мусулман турушумай жүрмүз насип этиген. Раббана атина фитуния асаната ва фи ахсан назабана ва саллаллаху таала халкын. Ослай бажым. Аа. Аа, ни талаусуз. Thank you.
Çıkmayız da bu. Ancım. Ben amanda sokacağım. Ya kolay bırak, yaksın diyeyim oğlum ben. Yok be, kaç kur. Kedi adamın da sınıf oldum. Kaşan bitti. Nasıl arttı kanka diyeyim lan? Elde kolektif. Ya 20 yıllık flöktürge assalamu aleykum. Aleykum selam. Katil yok ama katil mi kasla varas düz kasla bu. Ya güldür daha şu diye. Şu kes. Ne o güldür? Güldür. Bir dört kere böyle siz taş mı etin? Bundan kaçın el kaç şu sizin mi kırdınız? Atanlar bir daha söyle. Ay ya tebrik ederim. Seni ne kadar kışkırdı? Ya tebrik ederim. Allah şişti. Yeah.
kürmetli ustazlar, kürmetli konaklar, bugünkü mereke kutlu olsun. Жолбаева
yedi, üç ol bir kız nefese. Kendisine ay görelim. Maksat Astana'da ortak sahne Gani Yelagası Astana'da 2 oğul 1 kızı var. Kendisi Madina. Gani Madina. Gani Madina. Gani Madina. Gani Madina. Gani Astana'da bir oğul, bir kızı var. Evet. Sana
Belki sarkayında sen sarı saktayık. Ortamızda bizim ne olsun day sabah verip, bandımızda özürüp, ikinci anamızda bulan klas yetekçilerimiz ortada sarı saktayacaktır. Dariye bakay gelseyiz. Дорогие гости, учащиеся, учителя и наши выпускники, которые закончили школу 20 лет назад, поздравляю вас с этим праздником. Вы прошли уже свою самостоятельную часть жизни, и я считаю, что это только четверть вашей жизни. Пусть в вашей жизни исполнится все, что вы задумали, и вы достигли самых высоких вершин и были достойными гражданами нашей республики. Спасибо за поездку. Мне все за красок. Осыдан 20 жыл орын қандай боп әдемі боп тұрса, сондай боп әдемі құлпырып тұр. Әдемі сөзге деген сағат апай сөзге болсын. Алдымен бүкіл осында отырған сіздермен амандасуға саламатсыздар ма? Қымбатты ата-аналар, аштай халқы, үкімдері. Осы аштайдан кеткеніме тұр бағандай 20 жыл болыпты. Осы класымды шығардыңдағыны сол жылы көшіп өттік. Көшіге мәңгілік ұлтқа кетуге тура келгенсің. Ал енді не деймін? Соңғы қоңырау құтты болсын. Біреулеріңіздің балаларыңыз бірінші сынып бітірмады, біреулеріңіз 11-ші сынып бітірмады. Барлық құтты болсын. Ал енді мынау 1995 жылғы түлектер менің класым, мынау Дариға апайдың класы. Қош келіпсіңдер. Сендер аттанып кетіп бара жатқанда жас бүлдіршіндер деп қарасаңдар. Бәрі жап-жақсы үлкен ер азамат. Кәдімгі бойжеткен қыздар, кәдімгідей ер жеткен қыздар айналыпсыңдар, ана болдыңдар. Барлықтарың өздерің орындарыңды таптыңдар ғой өмірде. Бұдан ары қарай да жолдарың болып сол өмір сұхбаттарыңда сүрінбей жақсы да тыныш бақытты ғұмыр кешулеріңе тілектеспін. Барлықтарыңызға мереке құтты болсын. Қошеметке қояйын, мерекеге балағатқа ұстаздарымызбен тамаша тілектер жазып айтқан тілектеріңіздің барында періштенің құлағына шалына берсін деп тілейміз. Нәзір сәнге де ойын. Нәуірді ұзақ ұрайын. Тұра тұрыңыз, да? Нәуірді біздің осында ұстаздарға деген сыйлықтарымыз бар, сол сыйлықтарға арнайлап тапсырсақ болатынбыз. Нәуірді қазіргі білесіз барлығы әркімнің өзінің ойында болсын деген ниетте сондықтан да біз сыйлықты осылай табыстаған жөн көрдік. Мынау құтты болсын, әр қызғыда осындай жарықтар жүре береміз. Енді Дариға апай. Мінекей арнайы сіздерге гүл сыйлықтары. Tabii ben anlayayım. Siz de var artık. Құрметті қонақтарымыз, ұстаздарымыз, ортағы жақтай апайларымыз, әкесі, бақ болсын. Құрметті қонақтарымыз, ұстаздарымыз, ортағы жақтай апайларымыз, әкесі, бақ болсын.
Çok rahmet, yemeğinizde, şöbeğinizde kızın duyarınız. Başına bayram. Başına bayram. Yenisi, Şuman Kulepay Barbosa, o şerde Şuman Kulepay Ortağışınız. Koşumet Kulepay, Şüngit Kulepay'ın kurabatta ıslatımız Şuman Kulepay'ın anlayış izleyen. Şuman Kulepay, kiz kapanını salak vergen, o kısımda. Yenisi, Gülsat Yapay, Ortağışınız. Koşumet Kulepay. Hizmetlerinizde şaraytın 3 printer dedi.
Kosumetler, arayalar, tavsayıp. Genelde, sportta oyundarda arnayı forma. 10 balaga. Kosumene, bayamorni, basketorni, futbolni doktor. Жигиттеримиздин келечектер чыгып, бизден аны ушул сыпатта салим берип, сол келечектер келинген чыгып. Я, сен менен деген сондай кам көрөй. Кошумча чакырайык, деп терзеге келечектер. Мадина кел. Бул бүгүнкү деген эзиетибиз, курметибиз деп жатыр, келинди бир салем саламыз деп жатыр. Кошумет деп коюңуздар. Көз байкадыңыздар ба негизи? Астаналыктар, астаналыктар, Каргандыр, Каргандыша, Шымкенттер, Шымкентче, Аштеттер, Аштеттер салды. Кошумет. Кеде күйү болдор тастырмайбыз ба? Орошок ба? Күйү болдор кайда? Я болам касалет жоқ I'm
Әкімшіліктің атынан мінекей ортамызға құрметті қонақтарымызды шақырып, арнайы келіп отырмыз. Иә, әкімшіліктің сөйлемесін болмайды, өйткені сіздерге айтатын алғысымыз көп. Мына құрметті 20 жыл бұрын бітірген мектеп түлектері, айналайындар, бүгінгі салтанатымыздың себепкері сіздерсіздер. Мына алтынай мектебімізден үлкен болашаққа самғап, кейбіреулері жоғары білім алып, үлкен қызметте жұмыс істеп жатсыздар. Міне келіп ауылға өз үлестеріңізді қосып, мына үлкен демеушілік жасап жатсыздар. Жылдан жылға біздің ауылдың тумалары ауылымызға үлкен үлестерін қосып отыр. Мен әкімшіліктің атынан, қала әкімінің, облыс әкімінің, ауыл тұрғындарының атынан сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Себебі сіздер мына халыққа тиімді, өте пайдалы дүние сыйлап отырсыздар. Палата сыйлап отырсыздар. Ауылымыз неше бір әсер алды, Құран оқытыңыздар қабыл болсын. Және де мына жаңағы мектепке тарты сыйлықтар, балаларға спорттық бәрін беріп жатсыздар. Үлкен алғыс білдіреміз. Айтып кететін мына 8-ші мектептің түлектері мектептеріне жалюзи орнатып 7-ші этажға және цементпен қамтамасыз етті. Елбасымыздың жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының бұл орындалу бағдарламасы болып есептелінеді. Сіздерге үлкен алғысымызды білдіріп, сіздер сияқты еліне, жеріне жаны ашитын қол ұшын беріп, азаматтар мен азаматшалар көбейлесін. Кездесулеріңіз қызықты өтсін. Сәттілік тілейміз. Мына енді микрофонды пайдалана отырып, біздің әкімшілікте 8 жыл бойы қызмет жасаған бүгін Шамшиева Сәулеміздің 20 жылдық мерейтойы екен, енді әкімшіліктің ұжымының атынан сыйлық беруге рұқсат етіңіздер. Рахмет. Енді біз арнайылық әкімшіліктің сұрау бойынша микрофонды бердік. Біз енді микрофонды төрімізде біздің кезіміздегі мектеп басшысы болған төрімізде Жақсылық ағайымызға қошемет деп қояйық. Сәбиді апайымызға қошемет деп қояйық. Арнайы сөз кезегіне өздеріңізді бұрайық. Жиырма жылдан кейін мектебіміз бітірген мектебіміз деп келіп отырсыздар, мұғалімдер көрейік деп келіп отырсыздар, әр жақтан келіп отырған кісілер. Кеше де мен кейбір қыздар балаларды көре алмадым, кеше қонақтарымызда болдым. Сол жерде қарилердің көрген үлкен кісілердің бәрі сіздерге рахмет айтты. Ол рахмет айтқан, осы мектепке айтқан рахмет, бізге айтқан рахмет деп ойлаймын. Уақыттарыңызды бөліп, осы жерде тұрсаңыздар да, бәрлеріңіз келіп, осы жерде бас қосып, апайларымызға, ағайларымызға кішігірім сыйлық беріп, сыйлап келгендеріңізге көптен көп рахмет. Сіздер бізді сыйласаңыздар, сіздер Құдай сыйласын, жолдарыңызды осы рахмет. Сабақ басталды, үш жағында. Құрметті, 20 жылдық осыдан бұрын мектеп бітірген түлектер, мына мектептің табалдырығына 20 жылдан кейінге еске алып, мектептерді ұмытпай, мектепті құрметтеп, ауылды құрметтеп, ұстаздарыңды құрметтеп, өздеріңді құрметтеп, келіп отырған ойларын құсы болсын. Мына сендерге қарап, әзірдетер жер басын тойла барсындар. Алға бұйырса, мен бұйыр 23 жыл тойлайын деп, оралға барайын деп оралға. Міне, бұл екісе, сендер де 23 жылдықты тойландар. Бұл 23 жылдықтарға арнап, шығарған мәні өлеңінді оқып тұрейін. Дәрі тұрштатты, шыны, балларыңызды дәрі тұрштатымды. Әй, балам, қызым, сұлама. Арқызыңдар мектепке есі құрпы құрса, ең ұшып бұдан бұрын жігіт құрса, япырай, тәртіңде жетіп таптау, тілегім аман болғай, жан менің бас. Балалық шағым қандай қызық едім, қызық емес ұлға лайық бұзық едім.
Aynalım jumalı oyum toprağımı, Kumdağlar yerkeliğe müsken yerim. Kuymuşum mektebinin türetleri, Armağına öbür kalkan türetleri. Armağına öbür kalkan türetleri. Karşıma Kadırgali Temirhan'ın yürüyüşü yolunu oynayıp astırtasın. Korkular, Ayşan Kulcan Yolsuluğum, Bakıp bin Bakıtların Yensuluğum, Roza, Bak Cemal Kantay Kurum, Cezretken Silahsız Cengistuğum. Kusunay Jumağanın Can Sıluğum, Baktım, sevileşim canlılığım. Kalınca yastık şartı olurdayım. Kirmeli sevişim armağım kurdum. Bana yerin altında sevişim atayım yer. Bir yakadır yokluğa gitken ikili sevilem oldum. Kalilem Abbas Bey'in beyinden hani bunu yaratıp getirdim. Melekeyi bozduğum özümün ekibinin altında şartlarım. Sen de ne okum? Мен сияқты 20 жылдан 30 жылдан тойланды, 40 жылдан тойланды, 50 жылдан тойланды. Мен тек қана 10 жылдыққа барған мектепке. 10 жылдыққа барып, бір романтика деген өзінің атынан магнитофон сыйлап кеткен, содан кейін бармаған. Енді міне биыл барайын деп отырмын. Сендерге де құтты болсын. Денсаулықтарың зор болсын. Әлгі бала шағаларыңмен бір біріне құда түсіп, құда құда жекжат болыңдар. Не десеңдер, мектерінен жетіңдер, аш қаспанның астында бақытты өмір сүріңдер. Рахмет. Қошем әсепе. Глядя на вас, я думаю, как хорошо, что есть традиция вас собрать через 20 лет. Это очень хорошая традиция. Глядя на вас, радуется душа. Вы для нас сейчас, как дети, те ученики, которые вы были ровно 20 лет назад, вы бегали, забегали у Людмилы Дмитриевны Кузьминой. Помню ваши уроки, ваша первая учительница Людмила Дмитриевна Кузьмина. Мы сейчас узнали, каких вы успехов достигли. Я желаю вам, вашим семьям, детям счастья, удачи и всего самого наилучшего. Встречайте с сегодня 40 лет! Құрметті балалар, мынау алтындатылған маусым мектебіндегі бәріне өзімді танып тұрмын. Көбісін жаңа тілге дайын деп бәрі, ал ол аттарын ютуб тұрмысында сенікті знакомыйым. Тимдор, Қадырғаш, Дауыл, сосын Ньюсо, Ньюсе, Кубадай, Кубадай. Айтып сол түрлерімді танытып, бірақ енді аттарды оқып қалдым. 20 жылда туған. Енді мына 20 жылдықтарыңыз құтты болсын, бәрінде балалар шығарды, үлкен азамат болсындар. Рахмет сіздің азамыңызды, жақсы шығарған шығарғандарыңды әрі қарай кірсетін жағдай үлкен азамат болуларына тілектеспін. Бақытты болыңдар бәріне. Мы не можем быть
жаяу кеткенде барамын, барамын деген ой туған шығар. Сонда менің немерем мені қасыздар десең, Ибрагим жаяу барып шығады екен. Әрмен қолы басатына сабай, әрімі әрмен ортада қолдарымыз. Adamda alçak basın, oyun sanmasın. Kulep yeme bimin, boyet bence kimin. Ocakta hoş basar da ayak dalmasın. Cayağı, ama sevde salında dayağı. Bence tekrar malıma, kama dak dak dak. İndim ben cayağı dağda, cürü dıs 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 dıs. Şimdi kavga, dağda. Thank you.
Bizge, kazaklar nasıl bir adam?